Армысыздар, қадірменді көрермен, ТДК 42 телеарнасында әдеттегідей кешкі жаңалықтар. Студияда мен Ершат Жаскелеңұлы. Алдымен назарларыңызға бүгінгі жаңалықтар аңдатпасын ұсынамыз. Ұлттық экономика министрлігінің бұрынғы басшысы Қуандық Бішімбаев пен оның осы іске қатысты өзге де 22 күдіктінің ісі бойынша негізгі сот талқылауы басталды. Ертеңнен бастап оралдықтар жолақыны СМС хабарлама арқылы төлеуге мүмкіндік алады. Арман шағын ауданының тұрғындары жібітсу жолға зәру. Астана қалалық сотында ұлттық экономика министрлігінің бұрынғы басшысы Қуандық Бишімбаев пен осы іске қатысты өзге де 22 күдіктінің ісі бойынша негізгі сот талқылау басталды. Талқылау ашық сот отырыс тәртібінде өтеді. Онда аудио және бейне жазба жүргізуге рұқсат етілген. Еске сала кетсек, 2017 жылдың 10 қаңтарында сыбайлас жемқорлыққа қарсы ұлттық бюро бұрынғы ұлттық экономика министрі Қуандық Бишімбаев бірқатар адаммен алдын ала келісіп, ірі көлемде бірнеше мәрте пара алды деп айыптады. Бишімбаев Қызылорда қаласында әйнек шығаратын және өңдейтін зауыт салу барысында Ордаглас жауапкершіліктері серіктестігінің ведомстволық бағыныстағы компаниясымен оның мердігерлік ұйымы Шымкент Химмонтаж жауапкершіліктері серіктестігі арқылы 1 миллиард теңге жымқыру қылмыстық схемасын ұйымдастырды деген күдікке ілінді. 12 қаңтарда Бишімбаев қамауға алынғанды. Атышулы іс бойынша күдіктілердің басым бөлігі Байтерек Девелопмент акционерлік қоғамының бұрынғы қызметкерлері. Олардың арасында Байтерек Девелопмент акционерлік қоғамының бұрынғы басқарма төрағасы Бақыт Жақсыбаев, оның орынбасары парламент мәжілісінің депутаты Хабиболла Жақыповтың ұлы Аслан Жақыпов бар. Сондай-ақ іс фигуранттарының қатарын Ордаглас жауапкершіліктері серіктестігінің бұрынғы басқарма басшысы Дәурен Ибрашев, құрылыс металл конструкциялар зауыты жауапкершіліктері серіктестігінің бұрынғы бас директоры Жақсылық Исабек, сондай-ақ Шымкент Химмонтаждың бұрынғы бас директоры болған Марат Қожабаев және Қазмұнайгаз бөлімшелерінің бірінің бас директорының орынбасары болған Ерлан Айталиев толықтырады. Бишімбаевтың сотысы көпшілік назарында. Бүгін 23 тұлғаның тағдырын шешетін сот басталды. Сот отырысы ашық тәртіпте өтті. Экс-министрге қылмыстық кодекстің пара алу, сеніп тапсырылған бөтен мүлікті иемденіп алу немесе талан-таражға салу айыбы тағылуда. Қылмыстық іс бойынша күдіктілердің басым бөлігі Байтерек Девелопмент акционерлік қоғамының бұрынғы қызметкерлері. Айта кету керек, сотталып жатқан 23 тұлғаның 20-сы енді кінәсін мойындап отыр. Соның ішінде парламент мәжілісінің депутаты Хабиболла Жақыповтың ұлы Байтерек Девелопмент акционерлік қоғамының бұрынғы басқарма төрағасының орынбасары болған Аслан Жақыпов та мойындағандар қатарында. Қуандық Бишімбаев пен оның ағасы құрылыс компаниясының бір қызметкері бұл айыптаулардың бірін мойындамай отыр. Қуандық Бишімбаевтың істі болуына шыны король атымен шыққан Мұратхан Тоқмадидің қатысуы мүмкін деді оның қорғаушысы сот отырысында. Адвокат осы мәселені назарға алу туралы судьяға өтініш білдірді. Естеріңізге сала кетейік, бизнесмен Тоқмади бүгінде өзі де істі болып қамауда отыр. Адвокат Мусиннің айтуынша, Тоқмади бостандықта жүрген кезінде берген сұхбатында Бишімбаевпен бәсекелес болғанын айтқан. Осы сұхбат Бишімбаевқа қарсы қылмыстық іс қозғауға себеп болып отыр деп санайды қорғаушысы. Это вот независимая ассоциация энергосбережения, которая оказалась, как опять же из интервью господина Тоқмади была создана. Энергия жинақтау қауымдастығы 2008 жылы құрылған. Тоқмадидің сұхбатында Бишімбаев пен бәсекелестік мәселесі айтылған. Ал осы компанияның атқарушы директоры 17 жылы 13 қаңтарда жемқорлық пен күрес қызметіне шағымданғанда сол сұхбатында айтылған мәселелерді келтірді. Міне осыдан менің қорғауымдағы Бишімбаевқа қатысты қылмыстық істің қозғалуына осы сұхбат әсер етті деп білемін. Бишімбаевқа қатысты сот ісі күн сайын қаралмақ. Судебное дело будет проводиться каждый день. Қолдау хаттар тыңдалды, сот ісі күн сайын өтеді. Мұндай сот процестері күнде қаралатын адвокаттардың көпшілігі біледі. Қашан басталып, қай уақытқа дейін жалғасатыны туралы график дайындаймыз. Үзіліс те болады. Істі күн сайын қараймыз. Сот процесіне қатыса алмайтын адвокаттар болса, орындарын басқалар алмастырады. Экс-министр Бишімбаев ісіне қатысты қылмыстық іс көлемі 250 томнан тұрады. Сот отырысы одан әрі айыптауды тыңдаумен жалғасты. Әсел Мәбілдинова, Ахмедияр Ильясов, ТДК 42 телеарнасы, Астанадан. Ақмола облысына қарасты Атбасар қаласы тағы да су астында қалуы мүмкін. Бүгін өткен үкімет отырысында ішкі істер министрі Қалмұханбет Қасымов елімізде су тасқыны қаупінің алдын алуға бағытталған жұмыстар жайында есебінде осылай деп мәлімдеді. Өздеріңізге мәлім, ағымдағы жылы көктемде бөгет бұзылып, Атбасарда 300 үй су астында қалған еді. 500 үй мүлдем опырылып қалғанды. Министрдің есебінен түсінгеніміз, 2018 жылы судан қорғау шаралары жоспарланған 132 шараның
Қостанайының Ақмола облысында 2-нің, Ақтөбеде 19-нің, Алматыда 20-нің, Шығыс Қазақстан облысында 40-нің, Қызылордада 24-нің, Павлодарда 24-нің құжаттарын әзірлеу басталмағанда. Сонымен қатар Қостанай облысында 2 бөгеттің, Қызылордада 6, ал Қостанайда 2 гидротехникалық құрылғының құрылыс жұмыстары баяу жүргізілуде. Оларда атқарылған жұмыстардың көлемі 70%-ға да жетпейді, дейді Қасымов. Мәселеге премьер-министр араласты. Биылғы көктемгі су тасқынында атбасарлықтар көп зардап шеккен еді. Жабай өзені арнасынан асып, бөгет бұзылып, Атбасар қаласы су астында қалғанды. 300-дей үйді су басып, нәтижесінде 50 үй опырылып қалды. Көктемнің әлегінен енді ғана еш жинаған атбасарлықтарға алдағы көктемде тағы да қауіп төніп отыр. Себебі Атбасарда бөгет салуға қаржы бөлінбепті. Вызывает тревогу состояние работ по защите города Атбасар. Атбасар қаласындағы су тасқынының алдын алу жұмыстары алаңдатып отыр. Жаңа бөгет салу керек, бірақ қаражаттың жоқтығынан бөгет бұзылған жерлерде жөндеу жұмыстары ғана жүргізіліп жатыр. Осылайша өткен көктемдегідей су көп болса, Атбасар қаласын тағы да су басу қаупі бар. Министрдің дерегінше Ақмола мен Павлодар облыстарын қоспағанда қалған өңірлердің әкімдіктері су қорғау аймақтарының шекарасын, елді мекендер белдеуін түзету, қауіпті аймақтардағы өндірістің сандар мен тұрғын үйлерді көшіру негізін бағалау жұмыстарын тіптен жүргізбеген. Су тасқынан елді мекендер және көлік инфрақұрылымы нысандарын инженерлік қорғау жүргізу құжаттарын дайындау жұмыстары да баяу жүріп жатыр. Мұны естіген премьер-министр облыс әкімдерінен есеп талап етіп еді, олар жоғарғы жақтан қажетті қаржы бөлінген жоқ деп сыра салды. Ал ақшаны бөлетін қаржы министр болса, өңірлерге қаражат бөлінді деп ақталуда. Кімге сенеміз? Бақыт Рулханович, вот мы весной, когда этот вопрос рассматривали, говорили, лучше давайте сейчас мы будем выделять деньги из бюджета, нежели потом будем каждый год спасать ситуацию. Если акиматы говорят, что это деньги не выделены, надо будет посмотреть, почему не выделены. Он говорит, 300 миллионов тенге, еще какие-то. Мы с Министерством сельского хозяйства, то, что вот гидротехнические сооружения и в ходе уточнения бюджета, то, что было заложено, 2 миллиарда выделили. С регионами так, также отрабатывали по документации, мы отработаем, доложим еще. Вот, ну, не знаю, акимы выступают, говорят, что деньги не выделили, которые должны были выделять согласно дорожной карте. Обязательства не выполнили. Осылайша су тасқынының алдын алу жұмыстарында кенже қалып отырған облыстардың шикі жұмысы назарға алынды. Мәселе премьер-министрдің қадағалауына алынған соң су басу қаупі болмас деген үміт бар. Әсел Мәбілдинова, Ахмедияр Ильясов, ТДК 42 телеарнасы, Астанадан. Ертеңнен бастап оралдық жолақыны СМС хабарлама арқылы төлеуге мүмкіндік алады. Қысқа номерлі хабарламаны жіберу арқылы атқарылатын қызмет әзірге тек қаладағы 4 қоғамдық көлікте ғана іске қосылған. Жолақы құнын СМС бас пассажир аталатын ұялы қосымша көмегімен банк карталары арқылы төлеуге де болады екен. Орал қаласы қоғамдық көлік ақысын электронды түрде төлеуге мүмкіндік алған Алматыдан кейінгі екінші шахар. Қалалық жол көлігі және автомобиль жолдары бөлімінің басшысының айтуынша, бұл жаңашылдық төлем қызметін оңтайландырып, осы арқылы жолаушыларға да ыңғайлы жағдай туғызылмақ. Ал жолақыны кез келген ұялы телефон арқылы төлеуге болады. Данная система оплаты является СМС оплатой. СМС төлем қарапайым төлемнің баламасы, яғни қолма-қол төлеу жүйесі де бірге жүреді. Сондықтан да бұл идея біздің қызығушылығымызды тудырды. 8-ші қарашадан бастап бұл жоба жүзеге асатын болады. Әр қоғамдық көлікке өзінің бірегей цифрлық коды беріледі. Жолақыны төлерде осы код 2505 нөміріне жіберіледі. Бір минуттан соң төлемнің іске асқандығы жөнінде хабарлама келеді екен. Бұған қоса жаныңыздағы жолаушы үшін де билет құнын төлеуге мүмкіндігіңіз бар. Для оплаты с банковской карты пассажиру необходимо. Жолақыны банк карточкасы арқылы төлеу үшін sms.bas.kz сайтына тіркелу керек. Әр банк үшін бонус та қарастырылып қойылған. Әзірге жобаға тек 4 қоғамдық көлік жұмылдырылған. Бұл 5-ші, 22-ші, 10-ші және 36-ші автобустар. Келешекте бұл қызметтер әлі де сараланып, оңтайлы жолдары қарастырылатын болады. Қуанар Мұсағалиева, Нұрлан Қонашев, Рустам Жұмашев, ТДК 42 телеарнасы. Қадірменді көрермен, назарларыңызға өзге де қысқаша жаңалықтар топтамасын ұсынамыз. Арнамызбен бірге болыңыздар. Оралда өзіне қол жұмсаған студент қыз өлім алдында хат жазып кеткен. Оралдағы Жәңгір хан университетінде оқитын студент қыз өзіне қол салмас бұрын хат жазып кеткені белгілі болды. Нөмірі 3-ші жатақхананың студенттері жатақхана қабырғасында өзіне қол салған Болжан Давлетованың өте сыпайы қыз болған есіне алды. Ол өте тыныш, сыпайы қыз еді. Тіпті тұйықтау болды дей аламын. Болжанның өзіне қол салғаны барлығы үшін күтпеген жағдай болды. Оның тобындағылар әлі күнге дейін қайғырып жүр. Болжанның азап кекештігі болатын. Ол тақтаға шыққанда бүкіл зал
үнсіз тыңдап, ренжітіп алудан қорқатын. Барлық студенттер оның тұйықтығына, ұяңдығына ерекше ілтипатпен қарап, жан дүниесін жараламауға тырысатын дейді Марат есімді студент. Марат бойжеткенді жатақханада тұратын қыздардың бірі тапқанын айтуда. Балжанның қасында өлім алдындағы хаты да табылған екен. Онда бойжеткен өмірден өз еркімен қош айтысып жатқанын жазған көрінеді. Түркияда көлік қағып, хәл үстінде жатқан жерлесіміз есін жиды. Оның еміне жуық арада миллионнан астам қаражат қажет. 21 жастағы Меруерт Дұғанова бірнеше сағат бұрын ғана есін жиып тілге келген. Бірақ әлі де дәрігерлердің қатаң бақылауында болуы тиіс. Анталияға қыдырып барған теміртаулық қызды осы демалыста көлік қағып кеткен болатын. Қазір іске дипломаттарымыз араласып, отандасымызды мерт қыла жаздаған жүргізуші қамауға алынған. Бұл жат жерде жазым бола жаздаған жерлесіміз Меруерт Дұғанова. Анталиядағы жеке клиникаларының бірінде жасанды тыныстандыру аппаратын көмегімен әрең жатыр. 21 жастағы теміртаулық қыз 3 апта бұрын осы Түркияда тұратын әпкесінің үйіне қыдырып келген. Сөйтіп қаланы аралап жүргенде көлік қағып кетіпті. Қайта Меруерттің медициналық сақтандыруы болып, дер кезінде көмек көрсетілген. Десе де жағдайы тым ауыр. Мөңкеұлы 171-ші мекен жайында орналасқан көп қабатты үйдің тұрғындары жер төлемізден су кетпейді деп шағымдануда. Азаматтардың айтуы бойынша бұл кәріз жүйесіндегі лас су. Амалы таусылған тұрғындар су жиналған сайын құзырлы мекеме мамандарын шақыртып жиналған суды сордыртатын көрінеді. Бірақ жағдайдың жиілеп кетуі көпшіліктің әбден зығырдан қайнатқан. Зашаған кентінде орналасқан тұрғын үйдің халқын толғандырған мәселені арна тілшілері анықтап көрді. Бұл Зашаған кентінде бой түсеген көп қабатты тұрғын үйлердің бірі. Аталмыш 9 қабатты тұрғын үй өткен жылдың 12-ші желтоқсанында пәтер иелеріне табысталған еді. Алайда жаңа қоныстың иелері бір жыл өтпестен жер төлені үнемі су басады деп шағымдануда. Тұрғындар кәріз жүйесінің суы жер төреде қалғандықтан үйде ылғал пайда болып, тіпті кейде пәтерде қолқадан алатын жағымсыз иіс шығуы да қалыпты күйге айналып бара жатқандығына қапалы. Мы получили наши ключи от квартиры 12. Біздер осы тұрғын үйдің кілтін өткен жылдың 90-сында алған едік. Сол кезден бері бізді жер төреміздің су басы жайттары жиі орын алып тұрады. Яғни кәріз жүйесіне жиналған судан, қайтадан жер төремізде қала береді. Соның салдарынан үйіміздің іші ылғал тартып, қолқаны алған жағымсыз иіс шығып тұрады. Біздер жер төреміз суға толған сайын құдықтан су сорып алу үшін арнайы мамандарды шақыртамыз. Міне кеше де осындай жағдай орын алған еді. Мөңкеұлы 171 мекен жайында орналасқан көп қабатты тұрғын үйдің тұрғындары жер төледегі судан өзге ауладағы жарық мәселесінде тілге тиек етті. Біздің үйімізде 10 айдан бері ауламызда жарық жоқ. Қараңғы түскен кезде бала түгілі өзіміз үйге қайтуға жүрексінеміз. Себебі үйдің қасында жаңадан тұрғын үйдің құрылысы қарқынды жүріп жатыр ғой. Аталмыш мекен жайда орналасқан тұрғын үйдің кәріз жүйесіндегі су жер төреде қалып қою мәселесін жіпке тізіп сервистік компанияға хабарласқан едік. Сала мамандары аталмыш мәселе жаңадан салынып жатқан тұрғын үймен байланыста орын алып отыр дейді. Подвалымыз суға кетеді, бірнеше рет суға кетті подвалымыз. Оған қалған ана жаңа үйлер салынып отыр. Солардың мына канализационный люктерден содан толып қалғаннан кейін подвал тілге кетеді. Орталық канализационный люктер бар, орта центральный дейміз, соны сол толып қалса подвал біздің подвалымыз кетеді. Енді қазіргі таңда суды деген мотормен суарып жатырмыз. Ол жасаймыз. Бүгін енді суды бәрі далаға төгіп нетеміз. Подвал тазартамыз. Алдағы уақытта азаматтардың мың мұқтажы өз шешімін табады деп үміттенейік. Ажар Хамитова, Айболат Шағыппар, Рустам Жұмашев, ТДК 42 телеарнасы. Арман шағын ауданының тұрғындары жібі түзу жолға зәру. Орал қаласына қарасты Тынышбаев көшесінің халқы жолсыз соқпақпен 20 жылға тарта уақыттан бері алысып келеді. Жаңбыр жауса, мұй батпақ қайналатын соқпақ жолдың мұңын мұңдаған жұртшылық арнамызға хабарласып, өз қиындықтарымен бөлісті. Бұған құзырлы орган өкілдері не дейді? Түйткілді мәселенің түйіні қашан шешілмек? Арна тілшісі толығырақ баяндап берсін.
Мыңға тарта жанұя түтін түтетіп отырған Арман шағынауданының құрылғанына 20 жылға жуық уақыт болыпты. Тұрғындардың содан бергі мұңы жолдың мәселесі. Көріп отырғаныңыздай, бүгінде жолдың сиқы адам көргісіз күйде. Көктемдегі қар еріген кезде де, күздегі жауын шашын кезіндегі де көпшіліктің көрер күні қиын. Жолдың жоқтығына мынау бәнеске шыға алмаймыз. Мына немерелеріміз ауырып қалады, үлкен кісілеріміз бар мінекей. Өзім де мына үшінші группада мүгедекпін. Ал балшықта, боранда, қыста жете алмаймыз. Машина кірмейді. Көктемде вообще деген сияқты. Сосын мынау скорыйлар жете алмай жатады. Сондай проблемалар бар. Жолдың мұңын айтып ашынған тұрғындар мәселені шешеміз деген үмітпен аз табалдырық тоздырмапты. Бірақ нәтиже жоқ. Көше әрі тротуар керек бізге. Сосын автобус, мына двойка автобусы бізге дұрыс жүрмейді қазір. Шамал жүреді. 10 минут, 15 минуттан кетеді. Интервалда. Соны дұрыстасы екен деймін. 2016-2017 екі рет арыз бердік, екеуінде де мен қайтып келдім. Өзіміз жауабын береміз. Мүмкін қатқыл жол шығарамыз деп. Онымен ештеңе жоқ. Жаңбыр жауса, бұл маңда адам түгілі көлік те жүре алмайды. Мыйбатпаққа белшесінен батқан көлікті өз көзімізбен де көрдік. Балшыққа бата-бата мезе болған жүргізушілер жанайқайын жеткізді. Батамыз, жан-жақтан бірін-біріміз сүйрелеп шығамыз айтыр. Мынау енді сол үлкен кісілеріміз көріп тұрсыздар, бірін-біріне бара алмайды міне. Қай-қай жерлерді қарап отсақ, мынау жол мәселесі шешіліп жатыр. Осы микрорайон Арман 17 жылдан бері шешіліп жатқан жоқ ешқандай. Ал енді план бойынша, проект бойынша осы жердің жолы істеліп кетті деп айтады ал бізге. Ал осы енді жол мәселесін бізге шешсе, үкіметтен бүкіл осы Арман микрорайоны көмек сұраймыз. Еңкеген қариядан еңбектеген баланың күйттеген мәселесін біз құзырлы мекеме өкілдеріне жеткізіп, қиындықтың түп төркінін қашан шешілерін сұрадық. Арман шағын ауданы бойынша 5 жобалық сметалық құжат дайындалып жатыр. Бұл Жұмабаев көшім, Айтмаут, Дулатов, Жұмалиев көшелері бойынша. Ал олардың жүзеге асырылу уақыты әлі белгісіз, шамамен 2019-2026 жылды белгіленіп отыр. Ал Тынышбаев көшесіне қиыншықтас түсу жұмыстары келер жылы қарастырылатын болады. Сайып келгенде барлық мәселе бюджет қаражатына келіп тіреледі. Қалалық тұрғын үй коммуналдық шаруашылық мамандары жол қаржы бөлінген жағдайда жасалады дегенді айтады. Ал біз жібі түзу қатқыл жолдан үмітті, Бұқара жанайқайы тым болмағанда келер жылы жергілікті биліктің құлағына естілер деген үміттеміз. Қуанар Мұсағалиева, Нұрлан Қонашев, Рустам Жұмашев, ТДК Хрекат арнасы. Бүгін орталық коммуникациялық орталығында Жаңақала ауданының әкімі есеп берді. Наурызбай Қадырбайұлы өзінің баяндамасында аталмыш ауданда атқарылып жатқан мемлекеттік тапсырмаларды жіпке тізіп, ауыл шаруашылығының жай күйін айтып берген еді. Айталық үстіміздегі жылы 53 мыңға жуық ірі қарамал сан тіркеліпті. Сондай-ақ Жаңақала ауданының тұрғындары үшін ең маңызды саналатын ауызсу мәселесі жіпке тізілген болатын. Ағымдағы жылы аудан халқының 43% орталықтандырылған таза ауызсу мен қамтамасыз етілген. Аталмыш мәселені жақсарту мақсатында біркелкі жұмыстар қолға алыныпты. Үстіміздегі жылы Жаңақала ауданындағы Жаңақала топтық су құбырының құрылысы 2 миллиард 533 миллион теңге құрайтын жобалау сметалық құжаты жасақталған болатын. Бұл әр деңгейдегі әкімдердің есеп беру кезіндегі аудандардың негізгі сұрақтарының біріне айналған болатын. Өңір басшысының тікелей басшылығы мен республика алдында осы бағдарламаны үлкен қолдау тауып, биылғы жылы осы үлкен жоба іске асу жұмысы басталды. Егер осы жоба іске асқан уақытта осы 17-ші, бұл бағдарлама 17-18 жылдарға арналған. Күні бүгін жұмысы басталды. Осы бірінші бөлігінде 8 елді мекен ауыз сумен қамтылады. Ағымдағы жылы өңіріміздің су тоғандарында 1100-ден астам балық аулайтын аулар тіркеліпті. Сала мамандарының айтуы бойынша аталмыш құрылғының барлық экожүйеге келтіретін залалы көп. Аталмыш балық аулайтын ауларды сақтыққа саудалауға мүлде тыйым салынған. Егер балықшылардан аталмыш аулар анықталса, ата заңда көрсетілген бапқа сәйкес заң алдында жауапқа тартылады. Реализация запрещенных к применению рыболовных сетей. Ауларды сатуға болмайды. Аталмыш құрылғыларды саудалайтын азаматтар әкімшілік жауапкершілікке тартылады.
Ағымдағы жылы шахар аумағында 37 жаңадан аялдама бекеттері жаңартылды. Олардың басым көпшілігі қалаға кіреберіс жердегі аялдамалар мен қаланың орталықтарында бой түзегені мәлім. Әрбір аялдаманың құны 1,5 миллион теңгеден бастап 2 миллион теңгеге дейін жуықтайды екен. Жаңартылған нысандардың баршасы жергілікті бюджет арқылы қаржыландырылыпты. Сала мамандары үстіміздегі жылы бұрын-соңды аялдама бекеттері болмаған не болмаса тозығы жеткен аялдамаларды тіркелген мекен жайларда орнатуды жоспарлап отыр. Осы ағымдағы жылдың соңына дейін жаңа тағыда қосымша 7 жаңа үлгідегі аялдама павильонын орнату жоспарда бар. Оған қоса біздің қаламыздың шетінде жаңағы аялдама пункттерінде мүлдем аялдама павильондары жоқ жерлерде ескі жаңадан жаңа орнатылған аялдама павильонның орындарында болған ескі аялдама павильондарын сол аялдама пункттеріне орнату мүмкіндігі қарастырылды. Бұл яғни Зашаған кентінде, Дергул кентінде, Желаев кенттерінде қаланың маңында орналасып қарастырылып жатыр. Облыста алаяқтық пен бопсалаушылық фактілер көбейген. Бұл туралы Қазақстан Республикасының бас прокуратурасының құқықтық статистика және арнайы есепке алу жөніндегі комитетінің облыстық басқармасында өткен брифинг барысында мәлім болды. 10 айлық көрсеткіш бойынша өңірдегі қылмыстық ахуал қандай? Арна тілшісі толығырақ баяндап береді. Облыс бойынша соңғы 10 айдағы жасалған жалпы қылмыс саны 11% азайған. Десе де ұрлық пен баугеспелік фактілер өршіп тұр. Ұялы телефон ұрлауды кәсіп қылғандар жыл басынан бері 1,500-ға тарта қалтафонды қолды қылыпты. Олар көбіне көп қоғамдық орындарда, автобустарда ұрланады. Ал мал ұрлығы Сырым, Теректі, Зеленов және Ақжайық өңірінде толастамай тұр. Алайда баугеспеліктің бұл түрі бүгінде жан-жақты бақылауға алынған. Мал етін тапсыру пункттерінде бақылауды күшейту және паспортизация дейміз, малдардың құжаттарын, малды құжаттандыру жұмыстарын одан әрі жаңа күшейту, яғни бұл жергілікті әкімшіліктерменен тығыз жұмыс жасау арқылы және де бағымда малдарды бағудың тәртібін жаңа бақташы арнайы адамдар тағайындау арқылы бағу арқылы жаңа ұрлықтарын алдын алуға тырысудамыз. Осы ұрлық мәселесін алдын алу мақсатында бүгінде облыс орталығына 300-ден астам бейне бақылау камерасы орнатылды. Көп қабатты үйлердің подъездеріне бұлтты камералар тегін орнатылып, нәтижесінде қалың бұқара өз ауылларын бақылауда ұстауда. Осылайша ең қылмысты көшелердегі ұрлық саны 8 фактіден 2-ге дейін азайыпты. Бұрын соңды қылмыс жасаған тұлғалар менен қылмысты қайталап жасау фактілері биылғы жылы өскендігі байқалады. Бұл өткен жылмен салыстырғанда бұл 45% өсіп отыр. Енді жеке және заңды тұлғалардың өтініштерін қабылдауды халыққа қызмет көрсету орталықтарындағы электронды үкімет порталы арқылы жүзеге асыруға мүмкіндік тумақ. Бұл пилотты жоба Қарағанды және Шығыс Қазақстан облысында жүзеге асуда. Қуанар Мұсағалиева, Ербол Аманшин, Рустам Жұмашев, ТДК Хрекет арнасы. Қадірменді көрермен, осымен бүгінге түскен жаңалықтар легі тәмамдалды. Астарлы, қызықты жаңалықтарыңыз болса, біздің арнамызға хабарласуды ұмытпаңыздар. Келесі кездескенше, аман сау болайық ағайын. Ауа райының демеушісі Дом Жалюзи дүкені. Дом Жалюзи, біз сіздің терезеңіздің көркін келтіреміз. Мекен жайымыз Орал қаласы Евразия даңғылы 87, қалалық әскери комиссариатқа қарама қарсы. Телефон 8 71 12 26 94 42.